Қаражол қателікті кешірмейді. Арнайы халыққа қызмет көрсету орталықтары Қостонғалақты шағын көлік мопедті игеру үшін жүргізуші куәлігін бере бастады. 23 сәуірден бастап Қазақстанда жол ережелері күшейтілді. Ендігіде мопед айдаушылар жолда қандай құқықтарға ие болмақ, тілші біледі. 19 жастағы Ұлжан Нагачбаева мопед сатып алмақ болған. Жас қыздың айтуынша, бұл көлік құралы қалада жүріп тұруға ыңғайлы көрінеді. Алайда заңды қатаңдатқан соң ол мопед алмауды шешті. Қазір штрафтар көбейіп кетті. Машина жүргізушілермен бірдей болып кетті. Мопедтің штрафы да бұрын 7000 болатын, қазір өте көп. Сондықтан автошколада оқығым келмейді. Праваға сдавать ету керек, сол үшін қиын болады. Сол үшін қазір не хочу. Қазір велосипедпен жүрем. Сол ыңғайлырақ. 23 сәуірден бастап шағын мотоцикл жүргізушілері А1 санатындағы жүргізуші куәлігінсіз жолға шығуға құқылы емес. Ол үшін автомектепті бітіргені туралы сертификатқа ие болып, автохалыққа қызмет көрсету орталығында теориялық және практикалық емтихан тапсыруға қажет. Қарағандыда тілек білдірушілер жоқ, сәуірде 3 үміткер, мамырда 1-ау ақ тапсырған. Алматыда керісінше сұраныс 3 есеге өскен. Многие как молодежь, они жастар сияқты көптеген адамдар кездейсоқ өтіп кетеміз деп есептейді, бірақ практикалық тәжірибе болмағандықтан өтпейді, жолда жүру ережесін білмейді. Бағыт қиын емес, бірақ бірінші рет аз адам тапсырды, дейді арнайы халыққа қызмет көрсету орталығы қызметкерлері. Орташа алғанда әрбір 5-ші адам өте алады. Негізінен жастар келеді. Егер Б және ЦБР санатында емтихан адамдардың қатысуынсыз автоматты түрде өтсе, өйткені машиналар GPS навигаторлармен жабдықталған болса, онда мопедтерде мұндай жабдық жоқ. Емтиханды комиссия қабылдайды. Хотя бы они олар өздерінің куәліктері үшін жауапкершілікті сезінеді. Жол ережелерін бұзбайды. Кем дегенде, олар осы жол ережелерін біледі. Жолаушылар көлігінің жүргізушісі ретінде мен шынымды айтсам, мопедтер қаланы айналып өтетіндіктен мұндай шешім қабылдауға қуаныштымын. Егер бұрын мопедшілер жол қозғалысының басқа қатысушылары болып саналса, олардан сұраныс аз болды. Ережені бұзған үшін 7000 теңге айыппұл салынған болатын. Енді олар жол қозғалысының толыққанды қатысушылары және басқа жүргізушілермен тең дәрежеде жауап береді. Қазір Қарағандыда мопедшілерді құқықсыз анықтау бойынша рейдтер жүріп жатыр. Қызметкерлердің айтуынша, айыппұл тұрақтары қазір тәркіленген мопедтерге толы. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.